Сол менің көбейеді сейнаңда. Шайтанның суын ішпеңізші. Әке, қайтсаңызшы иманға. Мен үшін мейрам ішпеген күнің. Ұйқымда жақсы, қайырлы түнің. Бізден жоғары көрмеші, әке. Өтінем, ішпеші шайтанның суын. Біз сізге жау емес, жанашыр адамбыз. Сіз бізге әкетай, ең жақын адамсыз. Біз сізді танымай барамыз бүгінде. Не себеп сол суға тәуелді болғансыз? Бізден де артық сол болып қалды ма? Жақын достарың осы күйге салды ма? Бізді таңдай аласыз ба, әке, егер екі жол шықса алдыңда? Егер де келсе бізді бақытты еткің, ішетін достардан, ішетін ортадан кетің. Атамды, әжемді қуантып және анамды бақытты етің. Біз сізге жау емес, жанашыр адамбыз. Сіз бізге әкетай, ең жақын адамсыз. Біз сізді танымай барамыз бүгінде. Не себеп сол суға тәуелді болғансыз? Бізден де артық сол болып қалды ма? Жақын достарың осы күйге салды ма? Бізді таңдай аласыз ба, әке, егер екі жол шықса алдыңда? Әке, сізді анашым мен інім танымай жатырмыз ғой. Денсаулығыңыз да төмендеп жатыр. Өтінемін, арақ ішпеңізші біз үшін. Егер бізді жақсы көрсеңіз, өзіңізді сәл қинаңызшы, ішпей өмір сүріңізші. Ішетін достарыңызды мен жек көремін, әке, және олардың сізге тек қас жау екенін түсінемін. Менде мүмкіндік болса, сізге ішірген адамдарды сабайтын едім. Әкетай, менің арманым — сіз арақ ішпей, бізбен әңгіме айтып, бізге көңіл бөлгеніңіз. Қазір арақ үшін бізді жеңіп, бізден аттап өтесіз, ал мен керісінше қалаймын. Біз үшін сол ішетін достарыңыздан және арақтан аттап өткеніңізді.